Сәлем достар. Бүгін сіздерді бала кезден жүрегімізге жақын болған бір ерекше мультфильмнің құпия әлеміне алып кетемін. Дұрыс таптыңыздар, ол Тачки. Бұл тек қана балаларға арналған мульт емес, ол нағыз анимация әлемінде төңкеріс жасаған туынды. Көпшілігіміз Молния Маккуинді, Матерді немесе Радиатор Спрингстегі достарын жақсы білеміз. Бірақ сіз бұл фильмнің артында қаншама құпиялар мен қызықты фактілер бар екенін білдіңіз бе? Алғашқы атауы мүлде басқа болғанын, кейіпкерлердің прототиптері нақты көліктерден алынғанын, тіпті әрбір кадрды жасауға сағаттар кеткенін естігенде таңғаласыз. Демек, бұл видео сіз үшін жаңа мәліметтерге, күтпеген фактілерге толы ерекше саяхат болмақ. Және де айта кететін жағдай, егер сіз осы мультфильмнің барлық бөлімін толықтай қазақша дыбысталған көргіңіз келсе, әрине оны біздің Telegram каналға салып қойдым. Рахаттана тамашалай аласыз. Бәрі де тегін. Ал ендеше кеттік. Осылай жүргенде не жетсін. Алғашында жобаға Трасса 66 деген атау берілген болатын, бірақ бұл атау бұрында киногерлер тарапынан қолданылған. 1960 жылы дәл осындай атпен сериал шығып, 4 маусым жалғасын тапқан. Сондықтан мультфильмге қысқада нұсқа Тачки немесе The Cars деген атау берілді. Молния Маккуиннің үстіндегі 95 нөмірі жайдан-жай таңдалмаған. 1995 жылы Pixar студиясын даңққа бөлеген ойыншықтар тарихы мультфильмі жарық көрген еді. Бұл компьютерлік графика арқылы жасалған ең алғашқы сәтті мультфильмдердің бірі болды. Ал бастапқы эскиздерде Молнияның үстінде 57 саны болған. Ол мультфильм режиссері Джон Лассетердің 1957 жылы туғанына арналып қойылған еді. Молния Маккуиннің шиналары ойдан шығарылған Лайтер компаниясына тиесілі. Бұл атау әлемге әйгілі Goodyear брендіне ұқсастырып жасалған. Ал Радиатор Спрингс қалашығы шын мәнінде бар. Трасса 66 бойындағы бірнеше шағын елді мекендердің негізінде ойластырылған. 2001 жылы Pixar студиясының шығармашылық тобы Канзас, Оклахома, Техас, Нью-Мексико, Аризона және Калифорния штаттарындағы Трасса 66-ның кейбір бөліктерін аралап шыққан. Оларға бұл сапарда Трасса 66 тарихын зерттеуші Майкл Уоллес бірге ілескен. Ол айтпақшы мультфильмде шерифтің дауысын дыбыстаған. Тачки үшін 40 мыңнан астам түрлі машиналардың эскизі жасалған. Автокөліктерді шынайы үлгілерге барынша ұқсатып салу міндет болмаған, сондықтан олардың нақты қай модельге ұқсайтыны табу оңай емес. Мәселен, әлі күнге дейін интернетте Молния Маккуиннің бейнесін қай нақты көліктен алғаны жайлы пікірталастар көп. Бірақ басқа кейіпкерлер бойынша ондай сұрақтар туындамайды. Мысалы, басты кейіпкер қыз Porsche Carrera Type 996 екені анық. Бұл Радиатор Спрингстегі жалғыз заманауи автокөліктің шабыттанған кейіпкер. Ал шығу тегіне күмән жоқ, бір көлік болса, ол Док Хадсон. Өйткені кейіпкердің атының өзінде ақ бренд атауы тұр, Хадсон. Бұл марка ақш-та өткен ғасырдың басында пайда болып, өзінің ең үлкен даңқына 50-ші жылдары жеткен. Ол кезде компанияның жаңа моделі Hornet нағыз революция жасап, әрі нарықта, әрі жарыс алаңдарында аты шықты. Хадсон Hornet ерекше жасалған рама құрылымымен ерекшеленеді. Бұл шешім көліктің салмағын азайтып, ауырлық ортасын төмендетті. Нәтижесінде динамикасына, үнемділігіне және ең бастысы басқарылуына оң әсер етті. Осындай қасиеттердің жиынтығы Хадсонға NASCAR чемпионатының алғашқы жылдарында үстемдік етуге мүмкіндік берді. 50-ші жылдардың басында NASCAR жарыстары шынымен де сериялық автомобильдерге өтетін. Сондықтан салыстырмалы түрде жеңіл салмақ пен жоғары жылдамдықтағы икемділік Хадсон көлігін қарсыластарына жеткізбес етті. Мысалы, 1951 жылы маусымда Hornet тігіздеген пилоттар 13 жарыста жеңіске жетті. Ал 1949, 1952 және 1953 жылдарында талай рет топ жарған. Қаланың шерифі 1949 жылғы Mercury Police Cruiser үлгісінде жасалған, ал метро кейіпкерін нақты анықтау қиынырақ, бірақ бұл да шешілмейтін жұмбақ емес. Молнияның мәңгі серігі сүйкімді эвакуатор Матер 1955 жылғы Chevrolet Task Force пикапына негізделген, ал Молния Маккуиннің нақты маркасын немесе моделін анықтау өте қиын. Бұл айтпақшы әдейі жасалған нәрсе. Тачки авторлары өздері мойындағандай Маккуинді белгілі бір брендке байланыстырмай, оны соңғы оңжылдықтардағы классикалық америкалық спорткаларға аздап ұқсатуды ғана мақсат еткен. Бұл жерде әңгіме ең алдымен Chevrolet Corvette, Ford GT40, сондай-ақ Dodge Viperдің алғашқы 3 буындағы элементтер жайлы болып отыр. Мұның бәрі қисынды естіледі, бірақ сену қиындау. Құрметті авторларды ренжіткім келмейді, бірақ басты кейіпкердің сыртқы келбеті тек америкалық сипатта деп айту қиын. Өз ойым бойынша
Молния көбірек Corvette немесе Viper'ге емес, қарапайым Mazda MX-5-ке ұқсайды. ақш-та Miata деп аталады. Шынында да экрандағы модельдің осы шынайы прототипке ұқсастығы сөз жүзінде ғана емес, көзбен көргенде де анық байқалады. Айтпақшы, дәл осы мультфильмнің режиссері Джон Лассетердің ойына ерекше шешім шыққан. Кейіпкерлердің көзін фарада емес, алдыңғы әйнекте бейнелеу. Бұған дейін машиналарды адамға ұқсату әрекеттері болған, бірақ әдетте көз ретінде фараларды пайдаланатын. Лассетер бұндай деталь көліктерді адамдарға әлде қайда ұқсатып көрсетеді деп шешті. Бұл идея сәтті болды. Автокөлік иелерінің көбі ұнатып, тіпті көліктеріне әйнекке жабыстырылатын көз суреті бар арнайы шторкалар сатып ала бастады. Бұл идея негізінде 1952 жылғы Disney мультфильмінен алынған. Метроудың мемлекеттік нөмірі A113, Молния Маккуинді қағып кете жаздаған пойыздың да нөмірі A113. Бұл Pixar студиясының көптеген аниматорлар оқыған Калифорния өнер институтына жасалған сілтеме. Ал Porsche кейіпкерінің мамандығы адвокат. Бұл да символикалық. Әйел адвокаттарды кейде Порте деп атайды. Ол Шекспирдің Венециялық көпе шығармасындағы кейіпкердің есімі. Филлмор кейіпкерін Джордж Карлин дыбыстаған. Ол хиппи метеоролог, Аля Стилла бейнесінің пародиясы. Карлин 60-70 жылдардағы стенд-аптарында дәл осы кейіптің кейбір ерекшеліктерін қолданған болатын. Филлмордың мемлекеттік нөмірі 51237. Бұл жайдан жай емес. Джордж Карлин 1937 жылдың 12 мамырында дүниеге келген. Ал мультфильмді жасауға пайдаланған компьютерлер Pixar'дың алғашқы фильмі ойыншықтар тарихын жасаған кездегі компьютерлерді 1000 есе жылдан болған. Процессор қуатының айтарлықтай артуына қарамастан, бұл компьютерлерге мультфильмнің әрбір кадрын өңдеуге 17 сағаттан астам уақыт қажет болған. 1 секундта 24 кадр көрсетілетінін ескерсек, ұзақтығы 116 минуттық фильмді өңдеуге шамамен 5.500.000 сағат кеткен. Абырой болғанда студияда көптеген компьютерлер болды, әйтпесе фильмді жасауға 229 000 күн емес 627 жыл қажет болар еді. Содан соң біз ол мультфильмді ешқашан көрмес едік. Тачки Pixar студиясының алғашқы жобасы болды. Онда трассировка лучей, яғни сәуле жолын қадағалау атты техника қолданылды. Бұл әдіс жарықтық табиғи физикалық мінез құлқын барынша дәл бейнелейді. Қарапайым тілмен айтсақ, ол суретшілерге шағылыстарды бөлек сызбай-ақ оларды автоматты түрде көрсетуге мүмкіндік береді. Бірақ трассировка үшін өте қуатты компьютерлер қажет. Айтпақшы, мультфильмнің бастапқы атауы Little Yellow Car, яғни кішкентай сары көлік болған. Ол бастапқыда электромобильдер туралы, яғни бензинмен жүретін әріптестері тарапынан кемсітілетін көліктің тарихи ретінде ойластырылған. Суретші әрі аниматор Йорген Клубен Фликтің оқиғалары мультфильмі түсіріп жатқан кезде туған елінде Данияда болған бір нақты автомобиль оқиғасынан шабыт алған. Ал Молния Маккуиннің мінезін табу үшін режиссер-аниматор нағыз жарысқа жаңа қосылған шабандос бейнесін жасағысы келді. Ол үшін өзіне шабыт берген батыл да өжет, бірақ адамдарға сүйкімді болып көрінген атақты тұлғалардың қысқаша өмір баянын жинақтап шыққан. Молния Маккуиннің мінезін қалыптастыру кезінде режиссер мен аниматорлар шабыт алған тұлғалардың қатарында боксшы Мухаммед Али, баскетболшы Чарльз Баркли, футболист Джон Немет, сондай-ақ америкалық рок-музыкант Кид Рок болды. Коузи Кон мотельдің дизайны трасса 66 бойындағы шынайы екі мотельдің негізінде жасалған. Филлмор кейіпкері бастапқыда Уолт Майер деп аталуы тиіс еді. Бұл есім белгілі хиппи әрі трасса 66-ның ең толық картасын жасаған Боб Уолт Майерға арналып қойылмақ болған. Бірақ Боб қатаң вегетариан болғандықтан өз есімін Макдональдстың Хэппи Милінде ойыншыққа айналатын кейіпкерге беруден бас тартты. Не десек те ол хиппи болашақты алдын ала болжай алған сияқты. Фильм Италияда шыққан кезде жергілікті дистрибьютор бір айла жасады. Өйткені Италияда барлық шетелдік фильмдер дубляжбен шығарылады. Сондықтан Луиджи кейіпкері Модена қаласының акцентімен, ал оның досы Гвидо одан да күштірек моденалық акцентпен сөйлейтін болды. Ал мультфильмнің соңында пайда болатын Феррари кейіпкеріне түпнұсқадағыдай әйгілі Михаэл Шумахер дауыс берген, бірақ ол айқын неміс акцентімен сөйледі. Мультфильмде атақты жарысушылардың арнайы камеолары да бар. Молнияның қарсыласы Кинг көлігінің дауысын аты аңызға айналған гонщик Ричард Петти дыбыстаған. Қызығы, Кингтің жарыстағы нөмірі 43. Бұл дәл сол нөмір. Петтидің өзі де бүкіл карьерасында осы нөмірмен жарысқан. Ал сүйкімді эвакуатор Матер өз атын наскар жанкүйері Дуглас Матер Киферден алған. Онымен фильм авторлары Солтүстік Каролинадағы автодромға барғанда танысу сапарында кездескен еді. Қазір ол автодром Шарлотт деп аталады. Дуглас Кифер фильмде Матерді емес автодромды дыбыстаған. Радиатор Спрингстің ең жарқын тұрғыны Рамонға америкалық-мексикалық
сериалы шыққан комедиялық актер Чич Марин дауыс берген. Оны әдейі осы кейіпкерге таңдаған, өйткені Рамон нағыз лоурайдер, барлық қажетті атрибуттарымен бірге. Рамонның прототипі 1959 жылғы Chevrolet Impala. Бұл модель лоурайдинг әуесқойлары үшін культқа айналған көлік. Романнан лоурайдер стилінің басты элементтері байқалады. Ерекше дискілер мен биіктікті өзгертуі мүмкіндік беретін гидравликалық аспа, сондай-ақ хоппинг жарыстарына қатысу мүмкіндігі. Сонымен қатар ол өзінің көлік тату салонын ұстайды. Бұл бір жағынан лоурайдерлердің ашық түсті бояуларына, екінші жағынан латын америкалық бандалар арасында кең тараған татуировкаларға жасалған сілтеме. Ал дәл осы бандалар лоурайдингтің дамуына орасан зор үлес қосқан. Бірақ мультфильмде тюнингті еске салатын жалғыз кейіпкер Рамон емес, Молнияның жүк көлігін ұйықтатып кеткен 4 бұзақы көлікте бар. Бұл алғашқы Форсаж фильмдеріне және Need for Speed Underground ойындарына жасалған ашық сілтеме. Машиналардың жиынтығы канондық, турбо қозғалтқыш, Blow-off дыбысы, неонмен жарқыраған спорткар, автодабымен жабдықталған универсал, үлкен антикрыло орнатылған Street Racer және выхлоптан от шығаратын Muscle Car. Қызықты тюнингті Dinoco компаниясының басшысынан да көруге болады. Бұл брендтің демеушілігін алуды Маккуин қатты қалаған еді. Компанияның басшысы 70-ші жылдардағы толық өлшемді америкалық автомобиль, ал капотында ерекше аксессуар мүйіздер орнатылған. Мұндай тюнинг әсіресе ақш-тың оңтүстік штаттарында, негізінен Техаста кең тараған. Ол көбінесе бай кәсіпкерлермен, құрылыс компанияларының қожайындарымен және мал өсірушілермен байланысты болған. 80-ші жылдардағы көптеген боевиктерде осындай мүйіз орнатылған. Сәнді көліктерді көбіне жағымсыз киімкерлер айдаған. Капоттағы мүйіздерден бөлек олардың міндетті атрибуттары мұрт пен ковбой қалпағы болатын. Мультфильмнің басындағы алғашқы жарыс кезінде трассадан капотында Apple логотипі бар ақ көлікті байқауға болады. Бұл алмалы болид бекерге 84 нөмірін алған жоқ, себебі 1984 жылы алғашқы Apple Macintosh компьютері шыққан еді. Ол компьютер көптеген бағдарламашылар мен компьютерлік анимация жасаушылар үшін культқа айналды. Тачки авторлары осылайша аты аңызға айналған Macintosh'та құрмет көрсеткісі де келген болуы мүмкін. Айта кетейік, Pixar студиясы кезінде Стив Джобсқа тиесілі болған. Дәл осы компания тачкиді жасаған, ал Джобс Apple'дың бас директоры еді. Фильмнің шығуы бір жылға кешіктірілген, себебі Стив Джобс оны Диснеймен келіссөздерде тиімді тетік ретінде пайдаланған. Ақыры Дисней Pixar'ды Джобстан сатып алды. Мультфильм авторларының ұқыптылығының айқын дәлелі бір кішкентай, бірақ маңызды деталь. Жарыс сахналарында трасса бойында ұшып жүрген кішкентай қара шариктерді байқауға болады. Олар спорттық дөңгелектерден сынып түскен резинке бөлшектері. Мұндай көрініс шынайы автожарыс жолдарында жиі кездеседі. Демек, тачки әлемін авторлар барынша ұсақ түйегіне дейін ойластырған. Бұл тек басты кейіпкерлерге ғана емес, тұтас ортаға адамға ұқсатылған машиналардың әлеміне қатысты. Мысалы, тачки әлемінде сиырды тракторлар, ал бұқаны астық жинайтын комбайн бейнелейді. Тіпті жәндіктер де бар, және де оларда машиналарға ұқсап жасалған. Мәселен, қоңыздар Volkswagen Beetle түрінде көрінеді, ал итальян тілінде шина сөзі гома деп аударылады. Италияда шынымен де Casa dello Gomma деп аталатын көптеген дүкендер бар. Жарыс трофейінің атауы Piston Cup, ол айқын түрде Instant Cup кубогына пародия. Бұл атаумен NASCAR-дың басты жарыс сериясының жүлдесі 1971 жылдан бастап 2003 жылға дейін белгілі болған. Тачки сонымен қатар аңыз актер Пол Ньюманның соңғы фильмі болды. Ол 1969 жылғы Победитель автодрамадан кейін жарысқа ғашық болып, нағыз жанкүйерге айналған еді. Таңғаларлығы, Тачки актердің карьерасындағы ең табысты жоба болып шықты. Зейінді көрерменді тачкидегі пейзаждардан да қызық детальдарды байқай алады. Мысалы, Радиатор Спрингстің басты көшесінің артында орналасқан жартастар 50-ші жылдардағы америкалық автомобильдердің артқы бөлігіне ұқсатып жасалған. Сол дәуірге тән ғарыштық дизайн элементтері, жоғары көтерілген алып артқы қанаттар айқын көрінеді. Көптеген төбелердің пішіні 30-ші жылдардағы көліктердің алдыңғы қанаттары мен капотын еске түсіреді. Олардың кейбірінен тіпті радиатор торының суретін көруге болады. Мұндай қызық детальдар мультфильмде бекер пайда болмаған. Ол авторлардың әдеттегі әлемді машиналар әлеміне барынша бейімдеу ниетінің нәтижесі. Радиатор Спрингсте қоршаған тау жотасы Техас штатындағы Амарилло қаласының маңында орналасқан ашық аспан астындағы ерекше арт инсталляциядан шабыт алған. Бұл өнер туындысы жартылай жерге көміліп боялған Кадиллактар композициясы.
Тачки әлемін бейімдеудің тағы бір қызық тәсілі барлық сілтемелерді автомобильдендіру. Мысалы, қиялында Маккуин өзін құбыжықтармен шайқасатын батыр ретінде елестетеді. Ал құбыжықтардың өзі аяқ орнына шамқұйғыштар, яғни свеч зажигания болып, қалаларды қиратып жүреді. Бұл Герберт Уэллстің «Әлемдер соғысы» кітабына және соған негізделген фильмдерге жасалған сілтеме. Аниматорлар үшін нағыз қиындық эмоциялар жеткізу болды. Өйткені шынын айтсақ, тачки кейіпкерлері қол-аяғы жоқ, тек алып бастардан тұратын бейнелер. Сондықтан мультипликаторлар мимика анимациясын жаңадан ойлап табуға мәжбүр болды. Сатушы Шен Луиджидің нөмірі 445-108. Бұл Италияның Модена қаласындағы Феррари зауытының нақты координаттары. Өйткені Луиджи Феррари жанкүйері. Неге тачкенің екі жалғасы шықты? Өйткені бұл мультфильм Pixar'дың ең әлсіз жобаларының бірі саналады, әрі кассалық табыста студияның орташа көрсеткішінен төмен болды. Ал тачкиді жалғастыру туралы шешім кассалық табысқа байланысты емес, мерчендайзингке байланысты еді. Салыстыру үшін Pixar'дың 11 толық метражды фильмнің жалпы әлемдік табысы $6,5 миллиард құраса, тек тачкидің мерчендайзингінің ғана одан $3,5 миллиард артық табыс түскен. Британ жазушысы Джек Манделвилл Энтони тіпті Диснейді сотқа беруге тырысқан, себебі олар тачки идеясын өзінен ұрлады деп есептеген. Автордың айтуынша, ол 80-ші жылдардың соңында машины деген атаумен сценарий жазып, кейіпкерлерді экскезермен бірге көптеген компанияларға, оның ішінде Диснейге де жіберген. Бірақ сот оның талабын қабылдамады, себебі судья екі еңбектің арасында ешқандай байланыс жоқ деп шешті. Бұл ұлы актер Пол Ньюманның соңғы көркем фильмі болды. Таңғаларлығы, ол оның мансабындағы ең табысты фильм болып шықты. Ал Джордж Карлин, яғни Филлмордың дауысы, жүрек жеткіліксіздігінен 3 ай бұрын қайтыс болған еді. Тачки Пол Ньюман үшін ең кассалы фильм ғана емес, сонымен қатар Pixar тарихындағы бірнеше ерекше жоба. Соңғы рет VHS кассетасына шыққан мультфильм, алғашқы рет Blu-ray форматында жарық көрген Pixar фильмі, әрі Disney Pixar'ды сатып алар алдындағы соңғы туындысы. Фильмнің бюджеті $120 миллион болған, ал әлемдік прокатта $461 миллион жинады. Мұнда жетістік сиквелсіз қалу мүмкін емес еді, сондықтан 5 жылдан кейін біз оның жалғасы екінші фильмді көрдік. Тачкидің екінші бөлімінен шыққан тағы бір жұмбақ харизматикалық британдық тыңшы Финн Макмиссел. Оның бейнесі бірден Джеймс Бондты еске түсіреді. Сондықтан ол міндетті түрде классикалық Астон Мартин моделінен алынғандай әсер қалдырады. Мысалы, атақты DB5 моделі алғаш рет Алтын тапанша фильмінде шыққан, және кейін Skyfall мен Spectre'де қоса алғанда Бондияның 6 фильмінде көрінді. Ал Док Хадсон Хорнет бұл фильмге кірмеген, себебі Пол Ньюман 2008 жылы дүниеден өткеннен кейін авторлар оған деген құрмет ретінде кейіпкерді екінші бөлімге қоспауды жөн көрді. Алғашқы нұсқадағы оқиғада Док Хадсон қайтыс болды деп меңзелген, бірақ соған қарамастан мультфильмде 2008 жылы қайтыс болған Джордж Карлиннің дауысымен сөйлеген Volkswagen микроавтобусы Филлмор әлі де көрінеді. Сондай-ақ 2005 жылы қаза тапқан Джо Рамптың дауысымен дыбысталған қызыл өрт сөндіру көлігі де бар, бірақ ол ешқандай диалогқа қатыспайды. Тачки 2 Pixar студиясы үшін ерекше жағдай болды. Өйткені ол 2001 жылы үздік анимациялық фильм номинациясына енгізілгеннен бері Оскарға ұсынылмаған алғашқы туынды еді. Фильмдегі зұлым кейіпкер профессор З немістің тюндап Янус маркалы көлігі. Бұл модельді мотоцикл шығаратын тюндап компаниясы 1957-1958 жылдары өндірген. Янус атауы Рим құдайының есімінен алынған, себебі көліктің дизайны өте ерекше болған. Оның алдыңғы және артқы есіктері бір-біріне қаратып ашылатын. Көлікке 250 көптік қозғалтқыш орнатылып, ең жоғары жылдамдығы небәрі 80 км/сағат болған. Бірақ салмақтың ерекше орналасуына байланысты басқаруы өте қиын еді. Фильмнің сюжетін Джон Лассетер Европада алғашқы Тачки фильмін танысты жүрген кезінде ойлап тапқан. Алғашқы сценарийде жарыстардың саны 5 болуы керек еді. Париж, Германия, Токио, Лондон және Порто-Корсо. Бірақ өндіріс барысында оқиға тым ұзаққа созылып кеткендіктен неміс жарысы алынып тасталып, Париж бөлігі қайта өңделді. Ал Франческо Бернулли кейіпкері заманауи Формула 1 Гран-при болидінің бейнесіне негізделген. Оның есімі Бернулли принципіне байланысты қойылған. Бұл принцип Формула 1 машиналарындағы аэродинамикалық қанаттардың жұмысын түсіндіреді. Бұл сондай-ақ автокөліктердің карбюраторлары бензинді ауамен қалай араластыратынын түсіндіреді. Бірақ қазіргі заманғы көліктерде карбюратордың орнына отын бүрку жүйесі қолданылады. Фильмдегі патшайым 50-ші жылдардағы классикалық Rolls-Royce Phantom, ал ханзада Уильям Bentley Continental GT бейнесінде көрінеді. Бұл Pixar фильмдерінің ішіндегі алғашқы туынды. Мұнда басты және қосалқы кейіпкерлер орын ауыстырады, яғни матер толыққанды басты кейіпкер рөлін атқарады.
Мұндай тәсіл кейінгі басқа Pixar фильмдерде қолданыла бастады. Тачки 2 сонымен қатар Pixar'дың алғаш рет алтын глобус жүлдесіне ала алмаған фильмі болды. Бұл сыйлық үздік анимациялық көркем фильм номинациясы 2006 жылы енгізілгеннен бері тұрақты беріліп келді. Айтпақшы, дәл сол жылы шыққан алғашқы Тачки бұл жүлдені жеңіп алған еді. Молния мен Матер алғашқы жарысқа бару үшін мінген ұшақтың аты Эверетт. Ол Boeing 747 үлгісіне жасалған. Boeing 747 ұшақтары ұзақ жылдар бойы ақш-тың Вашингтон штатындағы Эверетт қаласында орналасқан зауытта шығарылды. Алғашқы Boeing 747 1968 жылы жасалған кезде Горд Эверетт деп аталған. Демек, фильмдегі ұшақтың аты осы түпнұсқа ұшаққа жасалған сілтеме болуы мүмкін. Тачки 2 Стив Джобс қайтыс болмай тұрып үлгеріп көрген соңғы Pixar фильмі. Фильмдегі профессор З Pixar тарихындағы үшінші басты зұлым кейіпкер ретінде ұсынылған, бірақ кульминация кезінде оның негізгі емес, тек қосалқы антагонист екені анықталады. Ал шын мәнінде басты жау сэр Майлз Экселрод болып шығады. Тачки 2 фильмі $200 миллион бюджетпен түсіріліп, әлемдік прокатта $560 миллион жинады. Ал жанкүйерлерді қуандырған Тачки 3 6 жылдан кейін 2017 жылы жарыққа шықты. Үшінші бөлім $380 миллион тапты, бірақ бюджеті де аз болмады, $170 миллион. Фильмді насихаттау кезінде Pixar студиясы Детройт автосалонында жанкүйерлерге Молния Маккуинді толық өлшемде көрсетіп таңғалдырды. Көпшілік біле бермейді, тіпті мен де жақында білдім. Бұл фильмге байланысты Cars 3 Driving to Win атты бейне ойын жасалған екен. Ол 4-ші буын консольдерінің барлығында қолжетімді, бірақ өкінішке қарай оны компьютерге сатып алу мүмкін емес. Фильм суретшілері 8 толыққанды, егжей-тегжейіне дейін жасалған жарыс тректерін ойлап тапты, бірақ экрандағы жоғары жылдамдықта көрермен олардың бәрін байқай бермейді. Мұндай мультфильмді жасау үшін бір ғана компьютер жеткіліксіз, сондықтан арнайы рендер фермалар қолданылады. Онда көптеген процессорлар бірігіп фильмді бір уақытта өңдейді. Фильмге өтер сайын Молния Маккуиннің жапсырмалары өзгеріп отырады. Мысалы, 3-ші бөлімдегі 95 нөмірлі Молнияның дизайны бірінші және екінші фильмдегі үлгілердің қосындысы болып табылады. Фильмді жасау үшін 80 мыңнан астам раскадровка жасалған. Тек финалдық жарысқа ғана 10 мың сурет кеткен. Тачки 3 сюжеті көп жағынан бірінші бөлімнің айнадағы көрінісіндей. Мәселен, бірінші бөлімде Молния Кингті басып озып, буын алмасуын көрсетсе, 3-ші бөлімде керісінше Молнияның өзі Кингтің орнында болып, жаңа буынға жол береді. Тағы бір қызық сәйкестік. Барлық 3 Тачки фильмі дәл сол жылдары шыққан Кариб теңіз қарақшыларының 3 бөлімімен қатар 2006, 2011 және 2017 жылдары. Тачки 3 ерекше бір нәрсесімен есте қалды. Онда лас, балшықты жарыстар бар. Ал балшықты дұрыс көрсету анимацияда оңай емес екен. Суретшілер мен техникалық мамандар бірге жұмыс істеп, лайды тым қою да емес, тым сұйық та емес етіп жасаған. Бұл маңызды болды, өйткені фильмде лай, шаң мен құм 616 кадрда кездеседі. Ал Круз Рамирес көңіл күйді оқиғаларымен жүрекке жететін негізгі кейіпкер. Оның қозғалысын және мимикасын шынайы етіп жеткізу үшін Крузға барлығы 656 басқару элементі берілген. 360 денесі үшін, 296 беті үшін. Тек ауыз, ерін мен тілдің өзінде 216 басқару тетігі болған. Режиссер Брайан Фей атап өткендей, бұл фильм жарысқа және америкалық өмір салтына арналған махаббат хаты. Оған шабыт берген нәрсе Американың оңтүстігіндегі шағын қалалар, әрбірінде дерлік өздерінің топырақ трассасы бар. Тачки 3 Джон Лассетердің өзі қоймаған франшизадағы алғашқы фильм. Себебі ол бұл уақытта ойыншықта тарихы 4 фильміне режиссерлік етуге шешім қабылдаған. Міне, достар, біз бірге Тачки мультфильмінің жасырын сырларын ашып, ең қызықты деректерін білдік. Әрбір кадрына жан бітірген Pixar шеберлерінің еңбегі шынымен таңғалдырды. Егер сізге бұл видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Жаңа видеоларды жіберіп алмау үшін арнаға жазылып қойыңыздар. Сіздермен болған киношоу кезі келесі кездескенше.